комиссия этика бойынша бізге ұсыныс берді. Қатаң жаңағы выговор беру бойынша біз оған сол строгий выговор жауапкершілігін тарттық және сол өңірдің басшысы, ауыл, аудан әкімі, ол кісі де сондай жауапкершілікке тартылды. Енді жаңағы айтқандай, сол кезде маған сол ауылдың тұрғындары да шыға бастады. Жаңағы әдепсіз сөз айтқан кісілер ол жергілікті сол ауылдың тұрғындары емес, сырттан келгендер болып шықты, екі кісі. Енді мен оны жаңа қолдап отырған жоқпын. Біз мемлекеттік қызметкер ретінде мынау ауыр шоқпарды белге байлағаннан кейін кез келген жағдайда өзіміздің мынау мемлекеттік қызметкердің этикасына сай болуымыз керек және қатаң ескерту барлық жаңағы мемлекеттік қызметкерлерге жеткізілді. Бұндай сұрақты біз қайталамайды деп ойлаймын.